Қызылша ауруының белең алуына байланысты Шымкенттегі оқу ордасында карантин жарияланды. Ішкі істер министрлігінің Бауыржан Момышұлы атындағы оқу орталығына кіріп шығуға уақытша шектеу қойылған. Болашақ полицейлерге 3 айлық дәріс беретін мекемеге мамырдың ортасында Астанадан қызылша ауруының белгілері бар курсант келген екен. Осылайша дерт өзге шәкірттерге тез шыққан. Келген тыңдаушыдан анықталып отыр, біздер кезінде оқшауладық. Ол бойынша жаңада сразу ертесіне 12-сіне заяз келді. 13 күні біз қалалық жұқпалы аурулар ауруханасына жатқыздық баланы оқшаулап дер кезінде. Оған байланысты сіз мамандармен бірлесе отырып жұмыс жасап, алдын ала вакцинация жүргізілді. 78 сағаттың ішінде 40 жаңадай тыңдаушыға тығыз байланыста болған 40 тыңдаушыға вакцинация жасалды. Гүлбану Жаппардың айтуынша, ауруханаға білім мекемесінің 4 курсанты жатқызылды. Алайда облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының мамандары берген дерек басқа. Бүгінгі таңда қазір МВД мектебінен 7 науқас жатыр. Оларға қызылша деген диагноз күмәнді болып қойылды. Қазір емін алып жатыр сол науқастар. Жалпы мамандардың айтуынша, қызылша ауруымен облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына күніне ересегі баласы бар 2-3 адам келіп түседі екен. Сондықтан бұл дертке байланысты шу шығарудың қажеті жоқ дейді дәрігерлер.